Үстіміздегі жылдың 9-шы маусымында Қазақстанда кезектен тыс президент сайлауы өтеді. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқына жолдаған бүгінгі үндеуінде жариялады. Бүгін ел тағдыры үшін аса маңызды үндеу жасалды. 9-шы маусым саяси салмақты таңдау жасалады. Аса тарихи сәт болғандықтан Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды алдағы сайлауға жауапкершілікпен қарауға шақырды. Ішкі және сыртқы саясаттағы сабақтастық пен тұрақтылықты сақтап, елбасы ұсынған әлеуметтік бағдарламаларды ойдағыдай сәтті әрі тиімді іске асыруымыз керек. Ол үшін аталған тағдырлы шешімді қабылдадым. Мұндай шешім тек халықтың тікелей еркімен сайлауда қабылдануы қажет. Қазақстан демократиялық мемлекет. Президент халықтың таңдауымен сайланады. Мен мемлекет басшысы ретінде сайлаудың таза, ашық әрі әділ өтуіне кепілдік беремін. Елдегі қоғамдық саяси келісімді қамтамасыз етіп, алға басу үшін әлеуметтік экономикалық мақсат міндеттерді лайықты жүзеге асыру үшін бізге айқындық қажет деген президент ұстанымын жұртта қолдады. Елбасы өзінің тарихи мәлімдемесін осы жылдың 19 наурызында жасады. Бүгін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев президенттің кезекті сайлауын өткізу жөнінде үндеу жариялады. Қазақта 9 деген қасиетті сан бар. Үйірімен 3-9 дейді қазақта жақсылық күнде. Үйірімен 3-9 болсын. Келесі сайлауда қазақтың мәңгілік ел болуы үшін, қазақ мемлекетінің еңселі жұрт болуы үшін, өркениетті елдердің қатарында жүру үшін дауыс берейік. Бүгінгі мәлімде кезек уақытында жасаған тарихи мәлімдеме болды. Бұл сайлау керек. Уақытылы деп есептеймін. Өйткені біріншіден халықаралық жағдайды ескеру керек. Екіншіден өзіміздің ішкі қазіргі жағдайымызды ескеру керек. Өзіміздің президентімізді сайлап алуымыз керек. Ол президент ертеңгі күні Қазақстанды алға қарай жетектеу керек. Елбасының салып кеткен бізге жаңағы стратегиясының бәрін орындауымыз керек. Өте дұрыс шешім. Бұл елбасының наурыздың қарсаңында жариялаған шешімінің өте ақылды бір жалғасы деп санаймын. Сондықтан алдағы уақытта бәріміз қоғам болып осы сайлауға қатысып, осы сайлауды ойдағыдай өткізуіміз керек. Бұл өзіміздің елімізге өте маңызды шаруа. Аян Алматұлы, Николай Шевелев, 5-ші арна.